ел президенті қарағанды облысының әкімі бет бөлек бөлекбаевты қабылдады аймағымыздың бұлтырғы жылғы көрсеткіштері пысықталған кездесуде біздің облыста машина жасау өсі 45 пайыз жеңіл өнеркәсіптегі өнімділік жиырма бүтін оннан 9 пайыз және фармацевтика саласындағы көрсеткішіміз 20 пайыздық өсімге қол жеткізген айтылды жұмыссыздықтың межесі мен, мен де тілші сабақтасын Ермағамет бөлекбаев мемлекет басшысына Қараған облысының 2023 жылғы әлеуметтік экономикалық дамуы аймақтардың жай күйі ауыл елбесігі және ауламанаты жобаларының іске асырылуы туралы баяндады еліміздің экономикалық әлеуетіне пәрменді қосатын қарағанды облысы өткен жылды ойдағыдай тәмамдаған мәселен былтырғы 11 айда өңірдегі өнеркәсіп өнімінің көлемі триллион теңгені құрады өнеркәсібі салаларында машина жасау бес жеңіл өнеркәсіптегі өнімділік шамамен жиырма төрт пайызды және фармацевтика саласы бойынша өсім жиырма пайызды құрап отыр сонымен қатар қағаз өнеркәсібінде құрылыс индустриясы мен қара металлургияда өсім байқалатыны да айтылды аймағымыз бойынша жыл соңында шағын және орта бизнесте жүз мыңнан астам компания іскерлік етіпті бұл ретте тұрғындарымыздың қырық бес пайызы осы кәсіпкерлік саласына жұмылған мемлекет басшысының қабылдауында облыстың әлеуметтік экономика дамуын екі мың жиырма үшінші жылдың қорытындысы бойынша есеп бердім инвестиция шағын орта бизнес сауда құрылыс және басқа бағыттар бойынша оң динамикасы сақталды өткен жылы он бір ірі инвестициялық жобалар іске қосылып екі жарым астам тұрақты жұмыс орны ашылды сонымен қатар жылыту маусымы бойынша баяндадым жеке кармет компаниясының жаңа инвесторның атқарып жатқан жұмыстары бойынша компанияның алдағы қойған жоспарлар туралы баяндап бердім осы және басқа бағыттар бойынша мемлекет басшысы нақты тапсырмалар берді қасым жомарт тоқаев облыс әкімінен бұрынғы арселор теміртау бүгінгі қармет кәсіпорнындағы қазіргі жағдай туралы нақтылады бұл ретте ел президенті жаңа инвестордың өндірісті тұрақтандыру және оның көлемін арттыру бағытында қабылдап жатқан шараларын сондай ақ өндірісті жаңғырту және компания жұмысшыларының еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету жоспарларын аймақ басшысынан сұрап жалпы алпауыт кәсіпорынның бағдар пайымын назарына алды қармет компаниясына қарасты нысандардағы жағдайды ерекше бақылауға алу қажет екенін атап өтті облысымызды одан әрі дамыту және тұрғындардың әл ауқатын жақсарту жөнінде де бірқатар тапсырмалар берді әлеуметтік мәселелерді оңтайлы шешуде де ұмыт емес былтырдан бері ауыл аймақта тоқсан екі денсаулық сақтау нысанының құрылысы екі ауданаралық аурухананы жаңғырту жұмыстары басталған жайлы мектеп жобасы аясында облысымызда он мектеп пайдалануға берілмек бақытгүл матуова шалқар алтынбеков николай шевелев бесінші арна